Уралда осы аптаның соңында жол жөндеу жұмыстары басталды. Жүзден аса көшенің тас жолын қалыпқа келтіру шаралары осыдан қара күзге дейін кезең-кезеңмен жүзеге аспақ. Толығырақ алдағы сюжетте. Тамшы тас жарады. Көктем сайын ағылған су асфальттың да соры. Оралдық жол жөндеу мекемелері осы ойықтарды тегістеу жұмыстарын қолға алды. Әзірге тас жолдағы шұңқырларды бітеу шаралары басталады. Күн жылысымен шаһар көшелеріне орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Жұмыстың уақыты дұрыс орындалуын тексеру мақсатында қала әкімі бірнеше жол учаскесінде болып құрылысқа дайындықты бақылаған. В текущем году по городу Райск планируется. Шұңқырларды бітеу жұмыстары міне басталады. Некрасов мен Құрманғазыдан ары қарай Белгір көшесіне дейін жұмыстар қолға алынады. Қажетті материалдар жеткілікті, жұмыс қолы да бар. Мемлекеттік сатып алу конкурсының жеңімпаз болып, ДСК приоритет компаниясы мен адаларына жауапкершілігі шектеулі серіктестігі танылған. Жол қызметі қазір қала көшелеріндегі шұңқырларды бітеуге техникасын сайлап алған. Кең ауқымды құрылыстар енді басталады. Биыл жалпы облыс орталығында 70 шақырымнан аса жол жөнделеді деп жоспарланып отыр. Жолдың сыйқын сөйлету қиын. Дәл биылғыдай тозғанын бұрын сонда көрмеппін. Көрдің бе қандай кейіпте екенін? Шұрық тесік көлігім сына береді. Жолды қалыпқа келтірмейінше көлігімізді жөндету босқа шығындалу деп есептеймін. Тез арада құрылыс басталуы керек деп есептеймін. Деген проспекттерде тесіктер бар. Вроде бы налог төлеп жатырмыз деген. Жолдарды тағы да жөндеу керек деген жұмыстар жасалуда. Нақты тоқталсақ, облыс орталығындағы 100-ден аса қала көшесінде шұңқырларды бітеу жұмыстары атқарылады. 11 көшенің жолына күрделі жөндеу жүргізілсе, 20 көшеде ағымдағы жөндеу жұмыстары орындалады. Ор шұңқырларды бітеу Абай даңғылынан Ескі соборға дейін, Белгер көшесінен Шевченконың арасында және Карбышев кердері мен Молдағалиев сынды бірнеше көшеде орындалады. Ал күрделі жөндеу Сейфуллиннен Мұхит көшесі аралығы, Телеграфная мен Жақсығұлов және Пушкин мен Хамида Чурина тағы да басқа көшелерде жүргізілмек. Естеріңізге сала кетейік, 2023 жылы қала бойынша 77 шақырым болатын жолға жөндеу жұмысы басталса, оның күні бүгінге дейін 54 шақырымы аяқталған. Сондай-ақ өтпелі кезең арқылы биылға ауысқан жобаларда осы жылы аяқталады деп жоспарланып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы.